Петропавлда теріскелік кітапханашыларға арналған конференция өтті. Жиында Сәбит Мұқанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхана ұжымы әріптестерін өздері қолданып жүрген тың жобалардан құлағдар етіп тәжірибелерімен бөлісті. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапхана өңіріміздің алдыңғы қатарлы мәдени ошақтарының бірі. Нысан қорында 600 мыңнан артық туынды бар. Оның 19 мыңы электрондық нұсқаға аударылыпты. Кітапхана оқырмандары бұл жерде IT технологияларды да жетік меңгере алады. Ол үшін нысанда 11 орталық жұмыс істейді. Солардың қатарында коворкинг мейкерспейс бар. Бір сөзбен айтқанда, мекеме қазіргі заман талабына сай. Бүгін мәдениет ошағының ұжымы өзге теріскейлік кітапханашылармен тәжірибе бөлісуде. Первая часть это бүгінгі шара екі бөлімнен тұрады. Алғашқысы теориялық түрде ұйымдастырылса, кейін практикалық кезең өткізіледі. Бұл үшін конференцияға қатысушыларды 5 топқа бөлдік. Олар 5 секцияны аралап, кітапхананың жұмыс бағыттарымен танысады. Осылайша көргендерін өздерінде алдағы уақытта қызметтерінде қолдана алады. Кітапханашы Галина Касинова жиында айтылып жатқан ақпараттарды ұйып тыңдауда, себебі тың идеялар оның жұмысында кәдеге жарап қалуы мүмкін. На этом семинаре я хотел бы. Семинарда айтылған әрбір мәліметті болашақта жұмысымда іске асырмақпын. Біздің кітапхана қорында 46 мыңнан астам кітап бар. Қазіргі уақытта оларды электрондық үлгіге енгізудеміз. Орталығымызда оқырмандар қатарын арттыру мақсатында медиатекамызда жұмыс істеп келеді. Ал Сәбит Мұқанов атындағы кітапхана 3 жылдан соң онлайн тәртіпте де жұмыс істемек. Нәтижесінде оқырмандар кез келген жерде отырып қажетті мәліметке қол жеткізе алады. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.